Өзгеде ақпараттар Түркістан облысында тарихи отанына келген қара көздерді енді оралман емес қандастар деп атайды. Өңірде облыстық маңызы бар жолдар 21 шақырымға қысқарды. Осы өзгерістерді сала басшылары облыстық қоғамдық кеңестің талқылауына ұсынды. 1991 жылдан бастап елімізге 1 миллионнан астам этникалық қандастарымыз келген. Бұлардың 790 мыңы көші-қон комитетінің тізіміне еніп, тіркеуден өтіп оралман мәртебесін алды. Ал қалған 200 мыңдай өз күшімен көшіп келгендер. Түркістан облысында да 224 мыңнан астам этникалық қазақтар көшіп келген. Оралман атауын қандастар деп өзгерту керек дейді басқарма басшысы. Облыста өзі оралмандарды бейімдеу орталығы жұмыс жасайды. Сол жұмыстардың бәрін реттеу ары қарап жылжыту үшін осы аталған қаулыға өзгеріс енгізуді қажет етіп отыр. Жаңа айтылып кеткендей, бірінші кезекте оралман деген ұғымның өзі қандас деген ұғыммен ауыстырылып отыр. Ол енді белгілі нақты мынау айтқан кезде келіп жатқан азаматтарымызды құрметпен жаңағы өздерінің отанына оралуымен жаңағы көзқарасты өзгерту мақсатында ауыстырып отқан жағдай. Оңтүстік Қазақстан Түркістан облысы болып өзгергендіктен өңірдің кейбір жолдары республикалық Шымкент қалалық жолдар санатына енген. Бұрынғы 4152 шақырым облыстық маңызға ие жол қазір 4031 шақырымды құрайды. Қаулыға өзгеріс ендіру мәселесі қоғамдық кеңесте қаралды. Осыған байланысты 207-ші қаулыға өзгеріс енгізіп отырмыз. Осы жобаны қолдауларыңызды сұраймыз. Бұл жерде барлық жақтан аудандық жергілікті атқарушы органда келісім бар және комитеттен біз республикадан екі жолды алдық. Біреуі мына Кентау мен Түркістан аралығы, біреуі Жібек жолы кеден бекетіне баратын жол. Осыған байланысты өзгеріс енгізілді. Айта кетейік, облыстық қоғамдық кеңестің 34 мүшесі бар. Барлығы өңіріміздің дамуына үлес қосып жүрген айтары бар азаматтар. Бұл жолғы отырыста кеңес құрамы жаңа мүшелермен толықты. Қоғамдық кеңестің қатарына мінекей ауыл партиясынан Өмірәлиев Әлібек мырза келді. Ақжол партиясынан Анарбек Орман, облыстық мәслихатының депутаты, облысқа белгілі азаматтың біреуі, Шерімқұлов Досбай Айтбаев сияқты азаматтар. Мына жаңағы Түркістан қаласынан Накиев Балғабай, мынау заң ғылымдарының докторы, профессор мырза жаңағы осы жерден қосылған. Содан кейін жаңағы аудандардан да бірнеше адамдар тартып жатырмыз. Сондықтан ойлаймын жаңағы жалпы қоғамдық кеңестің сапасы былай дұрысталмаса ол төмендеп жатқан жоқ. Сол себептен былай жақсы, былай ертең осыған бір жақсы үлес қосады ау деген азаматтармен толығып атырып жатсек артық емес. Түркістан қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Ербол Мақашев жаңалықтар.